Баршаңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге өте дәмді әрі миксерді қажет етпейтін, жасалу жолы өте оңай пирогтың рецептімен бөлісемін. Ең алдымен ыдысымызға жұмыртқаны салып, үстінен қантымызды салып, жақсылап көпіргенше араластырып шығамыз. Барлығын осылай әппақ болып көпіргенге дейін жақсылап араластырып болғаннан кейін үстіне сұйық майымызды құйып, тағы да бір жақсылап араластырып шығамыз. Енді үстінен қаймақты салып, тағы да бір жақсылап араластырып шығамыз. Достар, менің каналымда күн сайын шығып отыратын жаңа видео рецепттерді жоғалтып алмас үшін міндетті түрде менің каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін қосып қоюды ұмытпаңыздар. Барлығын осылай біркелкі масса болып шыққанша жақсылап араластырып, алдын ала електен өткізілген ұнымызды, қопсытқышымызды, какаомызды екі бөлікке бөліп, осылай жақсылап араластырып шығамыз. Қалған екінші бөлігін салып, оны да дәл осылай жақсылап бір араластырып шығамыз. Алдын ала қызған пеште 180 градуста 35-40 минут пісіріп аламыз. Піскенін ағаш таяқша арқылы көрсеңіздер болады. Біздің пирогымыз дайын, бетін өз қалауларыңыз бойынша әрлесеңіздер болады. Мен алдын ала шоколадты ерітіп, осылай әсемдік үшін пайдаландым. Бетіне өз қалауларыңыз бойынша жаңғақты немесе осылай дәндерді қойсаңыздар да болады. Міндетті түрде менің рецептім бойынша жасап көріңіздер, өте дәмді әрі жұмсақ болып шықты. Достар, егер сіздерге видео ұнаған болса, міндетті түрде лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Менің арнама тіркелуді де ұмытпаңыздар. Дәл осы менің рецептім бойынша жасап көріңіздер, отбасыларыңызға ұнайды деген ойдамын. Өте жұмсақ әрі дәмді болып шықты, көп уақытыңызды алмайды, миксерсіз өте жылдам дайындалады. Егер де сіздерге менің видеом ұнаған болса, міндетті түрде лайк басып, комментарий қалдырып, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Жансая.